Su tasqını кезінде өңірге Астанадан 68-665 әскери бөлімінің 312 сарбазы көмекке келді. Табиғи апатпен күресте өз міндеттерін абыроймен атқарған әскерилерді бүгін Қызылжар ауданы Бескөл ауылының тұрғындары мен облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов бар сән салтанатпен шығарып салды. 8-ші сәуір күні Астанадан келген қарулы күштердің 68-665 әскери бөлімінің 312 сарбазы өңірдегі су тасқынына қарсы шараларға белсене атсалысты. Олар Қызылжар ауданы Бескөл ауылындағы Парасат мектеп лицейінің спорт залында орналасқан болатын. Әскери қызметшілер осы елді мекенге үлкен қауіп төндірген тасқын судан тұрғындарды қорғауға бар күшін салды. Солардың қатарында Нұрдәулет Әбдірахымбай бар. Ол Тараз қаласының тумасы. Айтуынша тасқын сумен күрес кезінде Бескөл ауылының тұрғындары мен жергілікті билік өкілдері оларға ерекше қылас танытып, барлық жағдайын жасауға тырысқан. Осы 4-ші жағдай уақытында 8-ші сәуір күні көмектесуге Бескөл ауылына кеп тоқтадық. Бескөл ауыл тұрғындарымен бірлесіп, үлкен нәтижелі іс атқардық. Осы Бескөл тұрғындарына айтарым, тек рахмет. Бізді тамақтармен, керек жаттармен, осы жергілікті әкімдіктерге, лицей, Парасат лицейінің ұжымына үлкен алғысым шексіз. Сақадай сап түзеген сарбаздар бүгін үйлеріне қайтуға дайындалып жатыр. 16 күн бойы олар тасқын сумен күресуге және оның салдарын жоюға атсалысты. Бүгін әскерилерді салтанатты түрде шығарып салуға және алғыс білдіруге облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов те келді. Қайырлы күн, құрметті офицер мырзалар, сарбаздар. Сіздерге су тасқынының қарсы күресте осылай көмек көрсетіп, елге еріп көмек көрсеткеніңізге зор алғысымды білдіремін. Халықпен бірге осындай қиын уақытта көмекке келдіңіздер. Біздің адамдармен бірге осылай қиын уақытта бөгеттерді салып, жұмыстарды атқарып, сегендеріңізге көп-көп рахметімді айтамын. Бұдан кейін өңір басшысы 68-665 әскери бөліміне өзінің және өңір тұрғындарының атынан естелік сыйлық табыс етті және отан алдындағы борышын өтеп әскери қызмет мерзімі аяқталған 51 сарбазды алғыс хатпен марапаттады. Салтанатты шарадан кейін сап түзеген сарбаздар жаяу маршпен өтті. Ал Бескөл ауылының тұрғындары әскери қызметшілерге алғыс айтып, жылы лебіздерін білдірді. Ұлан Ыдырыс, Анатолий Виланок, жаңалықтар қызметі.